функциясының нөлде бес нүктесіндегі алғашқы функциясын табыңыз енді бұндай есептер бізде жиі -жи кездеседі мына есептер неге арналған с ны табуға арналған есептер еке. минут көрініп тұр окей okay. кеттік алғашы функциясын табу үшін біріншіден бізге мынандай бөлшектердің алғашы функциясының формуласы жоқ сондықтан үстінен біз көбейтішке жіктейміз x квадрат қосу бес қосу теңестірейік бұсы жерден қанша болады 3 пен 2, бірақ немен минус таңбамен. Сонда бұл үстіндегі ә, мұнау квадраттық теңдеу қала жектеледі көбішке. x плюс 3, x плюс 2 деп жектеледіген көбішке. Сон не істеміз? x плюс 2-ке бөлсек, мұнау бізде сарп кетіп, сонда не шығады? x қосу 3 шығады. Сонда бізде мұнадан алғаш функция тауы керек болады, та? ол оңай ғой. Сонымен алғаш функция сығының x квадрат бөлінген 2 қосу 3x қосу түсі ғой. Енді бізге айтады. Енді бізге айтады. Енді бізде x, но y қой. y деген ол не? Ол y деген мұна. Осын орна қой дейді. Яғни 5 шығат дейді қай кезде x күн орна 0 қойсақ 0, 0. Сы тен 5 ке. Демек есептің жауабы x квадрат қосу 2 қосу 3x қосу 5. Яғни именно осын үттеден өтетін. Ғым, алғаш функциясы осының так ол бізде так қайда с тұр ма с с жауаб